Армысыздар, студияда Арайл Доңғар. Тамыздың 18-і сәрсенбіге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Синоптиктердің болжамынша Қазақстанның солтүстік және орталық аймақтарында күн ашық болғанымен кей жерлерде аздап жаңбыр жауы мүмкін. Сынап бағанасы күндіз плюс 24-32 градус аралығын, ал түнде плюс 12-18 градус аралығын көрсетеді. Көкшетауда күн ашық, күндіз плюс 24 градус, ал түнде 12 градус жылы. Қостанайда да күн ашық, күндіз 32 градус ыстық, түнде 18 градус нөлден жоғары. Петропавлда ауа температурасы күндіз 25 градусқа дейін сыйды, түнде плюс 13 градус. Павлодарда күн ала бұлтты, аздап жаңбыр жауы ықтимал. Сынап бағанасы күндіз плюс 23 градусқа дейін көтерілсе, түнде плюс 15 градусқа дейін төмендейді. Қарағандыда күн ала бұлтты, жауын шашынсыз, күндіз 24 градус жылы, ал түнде 14 градус нөлден жоғары. Еліміздің батысында күн ыстық және шуақты болады. Ақтөбеде күн ашық, ауа температурасы күндіз 36 градусқа дейін сыйды, түнде 21 градус жылы. Оралда күн ашық, аптап ыстық, күндіз плюс 37 градус, түнде 23 градус нөлден жоғары. Атырауда күн ала бұлтты, сынап бағанасы күндіз плюс 35 градусты, түнде 24 градусты көрсетеді. Ал Ақтауда күн ашық, күндіз 32 градус ыстық, түнде 26 градус нөлден жоғары. Қазақстанның оңтүстігінде аптап ыстық, сынап бағанасы күндіз плюс 34 градусқа дейін көтерілсе, түнде плюс 21 градусты көрсетеді. Түркістанда ауа температурасы күндіз 35 градусқа дейін сыйды, түнде плюс 20 градус жылы. Қызылордада күн ашық, күндіз 35 градус ыстық, ал түнде 21 градус нөлден жоғары. Шымкентте сынап бағанасы күндіз 34 градус ыстықты, түнде плюс 20 градусты көрсетеді. Таразда күн ашық, күндіз плюс 31 градус, түнде плюс 16 градус. Талдықорғанда ауа температурасы күндіз 28 градусқа дейін сыйды, түнде плюс 15 градус жылы. Шығыс Қазақстанда күн бұлтты, найзағай ойнап, жаңбыр жауады. Өскеменде ауа температурасы күндіз плюс 21 градус, түнде плюс 15 градус. Семейде күн бұлтты, жаңбыр жауады. Сынап бағанасы күндіз плюс 21 градусқа дейін көтеріледі, түнде 15 градусқа дейін төмендейді. Әсем қала Алматыда күн ашық, ауа температурасы күндіз 26 градусқа дейін сыйды, түнде 18 градус нөлден жоғары. Елордамыз Нұрсұлтанда алдағы күн ашық болады. Сынап бағанасы күндіз плюс 25 градусты, ал түнде плюс 13 градусты көрсетеді. Хабар телеарнасының метео қызметі көтеріңгі көңіл күймен зор денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңіз бен жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.